Табиғи монополияларды реттеу комитетінің мамандары келіссөз үстеліне жайғасып, халықаралық әуе тасымалдаушылар мен Қазақстан әуежайлары арасындағы баға саясатын талқыламақ. Олар барлық тарапқа тиімді баға шегін белгілеу қажет дейді. Бүгінде отандық әуе компаниялары ұсынылған жаңа заңды қызу талқылауға кірісті. Әуе компанияларының мәлімдеуінше, әуежай қызметтерін қадағалаудан бас тарту билеттердің қымбаттауына әкеп соғуы мүмкін. Тасымалдаушылар мемлекеттік органдар бағаны бақылаудан бас тартса, ұшақтарды ұшырып қондыру құны да күрт шарықтайды деп алаңдауда. Бұл сөзсіз билет бағасының қымбаттауына әкеледі дейді. Онсызда қазірдің өзінде жүзден астам реттелмейтін әуежай қызметтерінің құны жыл сайын көтеріледі. Мұндай жағдайда әуе компаниялары өз бағасын көтеруге мәжбүр болады. Себебі басқа амал жоқ. Қазақстанның бірде бір қаласында екі әуежай жоқ. Сондықтан әуежай монополист болады. Ал Алматы халықаралық әуежайының басшылары тасымалдаушылардың бұл пікірмен келіспей отыр. Олардың сөзінше, әуе кемесінің қызметі үшін қойылатын баға тіпті девальвациядан кейін де көтерілмеген. Соның салдарынан әуежайдың клиенттерге қызмет ету шығыны еселеніп өсіпті. Бұл тығырықтан шығудың жалғыз амалы халықаралық әуе бағыттарына сервис құнын қымбаттату дейді. Бірақ бұл бірінші кезекте шетелдік компанияларға қатысты болмақ.